Бұл мен. Менің атым Алмаз. Атымды Алмаз деп атам қойды. Бірақ кейде атым Алмаз екеніне күмәнданып қалам. Себебі әркім мені әртүрлі атайды. Алмазок, ояндың ба не? Жаным мені, күнім, кішкентай ғана ботақаным, қошақаным мені. Жаным патшам, бай патшам мен, күнім мен, сәнім мен, малталарым мен. Алмазек әтіріпті ғой, ақылды жүгіт қай декен, батыр жүгіт қай декен. Алмазек, жаным тұрдым ба? Құқтар кәттім ғой жаным. Алмазек, күніміз, ботақан, аймай, жанымыз, өз қапсыңды. Тура бір жыл бұрын мен мына әдемі, жарық, қызық, өте үлкен өмірге келдім. Бұл әлем адамдары өте таза болады ғой деймін. Себебі мен дүниеге келе сала оларға кір болып көріндім бе, білмеймін. Мені күнде, тіпті күнне екі рет суға түсіріп, үстімдегі кірді кетіргілері келді. Тіпті 40 күн шомылдырғандар аз болып, тырнақ шашымды да алып тастады. Сондай-ақ бәрі стоматологиялық ең әдемі күлкі байқауына қатысқан сияқты. Маған сөйлеген кезде езулерінен күлкілері кетпейді. Менің отбасым үлкен. Бұл менің мамам. Ешқашан таусылмайтын азық көзім. Ол ұйықтағанды ұнатпайды. Оны бірден түсіндім. Себебі түнде шақырсам, мамам бірден атып тұрып маған келеді. Түнде мамамның іші пыспау үшін ұйқымды бөліп мамаммен жүремін. Маған қиын емес, мамама ұнайды. Және де ол менің көмегімсіз ештеңе де істей алмайды. Тіпті қарапайым мына пирамиданы да маған құрап берші деп өтінеді. Бұл менің папам. Маған папаммен ойнаған өте ұнайды. Менің папам өте қамқор адам. Маған бәрін істеуге рұқсат береді. Мен өскенде футболист боламын. Ал папам менің қазіргі жеке жаттықтырушым. Біз әлемдік ұлдарды салу үшін күнде дайындалып жүрміз. Бұл мен атам. Атам маған қалағанымды береді. Бірақ мен атама өзің кімдей машина алып беруін сұрасам, маған тек ойыншық машиналарды алып келе береді. Шын машина керек екенін қалай түсіндірсем екен? Менің мінсіз тыныш ұйқыма жауап беретін адам ол апам. Ұйқым келсе болды, апам мені бесікке бөлеп, әлделеп, ұйқым қанып тұрғанша тербетіп отырады. Мамам сияқты түн ұйқысын төрт бөлген сүйікті апатайым, ең әдемі, ең мейірімді. Өскенде өте білімді, талантты, жан-жақты болуым үшін апам маған қазірден әріптерді, сандарды, жан-жануарларды, өлеңдер мен қиссаларды үйретуде. Апам мен мамам қолдары тимей жатқанда мынандай дауысты естимін. Арман, Айзере, мына ауылдар шармасты, қолымыз тимей жатыр. Кел. Сол сәтте бірден Арман көкем мен Айзере әпкем келіп мені ойнатады. Арман көкем нағыз футболист. Маған допты қалай тебу керектігін үйретеді. Және де ол еңбектеп жүруден жарысқа дайындалып жүрген сияқты. Менімен әрдайым еңбектеп жарысып дайындалады. Бұл мен әпкем Айзере. Ол маған әдемі әндер, бесік жырын айтып береді. Мені жетектеп жүргізеді. Қызықты ойнатады. Әрдайым қолынан түсірмей көтеріп жүруге де дайын. Менің сүйкімді әпке тайым Айзада, папа мен мама мені қолдарына алғанды Айзада әпкем қаламайды. Оны қызғанады дейді. Бірақ мен олай ойламаймын. Кез келген ойыншық болсын, тәтті тамақтар болсын, папам мен мамам кел, кел деп шақырса да, әзірше бірінші болып Айзада әпкем жүгіріп барады. Осыдан менің тұсауымды кессінші. Мен де тез жүгіретін боламын. Айзада әпкем менімен кук-кук деп ойнағанды жақсы көреді. Бір жылда түсінгенім, бұл әлемдегі қызықты заттар істеуге болмайтын заттар. Мысалы, мына заттың ішінде өте көп жасырып қойған байлықтары бар сияқты. Мені мүлдем жақындатпайды, аңдып отырады. Немесе телефон, бәрі де ылғи қолдарынан тастамайды. Ал мен ұстасам, тартып алады. Бәрібір де бұл өмірдің қызығы көп. Тезірек ер жетіп, отбасыма оларды өте қатты жақсы көретінімді айтқым келеді. Сендердей отбасымның барына мақтанамын.
болашақта үлкен азамат болып, сіздердің үміттеріңізді ақтауға тырысамын.